Зимой приезжали и осенью приезжали, посмотрели, как тут разливается. Когда вот слишком дожди, вот здесь вот это, как море бывает. А нынче, вот видите, чуть-чуть только. 11 метрлі бір тұрба шерік ғасырлық проблеманы қал еткен. Йоңа Пелшекеу ауылында ешеуші Александр Дурманов топтамаған бұсыға қолмаған дейерге де бола. Районға Разив Керимов жетекші болып келгеш, бұз нихаят орнынан қозғалған. Оңа қадар көп еллар, елінің үскі яғында жиылып тұрған қорхам яңғыр сулар басудан ентіккен бередегілер. Су ерт ешігаларында бақша базларына да оямаған. Траншея қозып, ел арқылы тұрба салынғаш, қор сулары туп-туры сірепелі инішіне оғып кете башлаған. Спасибо Разиву Галеевичу, его команде. Разив Галеевичқа оның командасына бик зур рәхмәт. Башта барысы бірге келіп қорап проблеманың шынанда жетті екеніне инандылар. Онан соң тез арада шарасында көрділер де Александр Дурманов. Йоңа Пелшекеу ауылына 1906-11 елларда негіз солынған. Береге Ниратовка хәм Иске Пелшекеу ауылларынан 106 кіштен тұрған 12 крестьян ғойлесі көші бұтырған. Бейік ватан соғышы елларында 23 ер егітлерін еғалтқанлар. Хұжалықлар саны 29-ға жеткен болған. Бүгін ауылда 11 юрт есеплене 5 ғойлегіне дайыми еші. Мы на такси приезжаем. У нас автобуса нет. Біз таксида келіп кетіп юрейбіз. Юлға қызыл балшық салып кеттілер. Йос күз ойларында женіл машиналарға еру қиынлаша. Газ юл болса, қышында шушында ешер едік. Ишер камаз ұтын әзірлеу біздің қолдан келе тұрған үш түгілдей Валентина Минкина. Александр Дурмановның да қиялы ауылға газ кіртіп, оны яңадан тұрғызу. Йоңа Пелшекеуні райондағы кіші ауылар орасында бірінші қорлыға жетіп көресі келе оның. Ишік алды тұтырып, малтуар, құшқұрт осырый, бақшасында ешілше жилек жемішін үстіре умарталары бар. Маңа қадар су кіріп ентіктірген базында жер үстіне көтерттіріп құрып құярға мәжбір болған. Табиғи газ көрші Канаш ауылына қадар келіп жеткен. Басу аша екі ауыл орасы 800 метр ғана. Дорога сделать нормально. Юл саларға керек. Нефтшілер зур-зур машиналар білен ұзып еріп, юл үстілігін бұзалар. Береден бет мектеп автобусы да юриди Александр Дурманов. Тек ұзақламай оның керегі қолмасқа мүмкін. Канаш, Нератовка, Йоңа Пелшекеу ауылларынан не бары бір бала бұйыл бірінші сыныпқа оқырға кірешек. Мектепке шейіштегілер башқа юқ. Шулайда пенсионерлар ауылының тұрғызылуына үмітлерін үзмейлер. Табиғатының гүзел бұл пішмағына қойтырға тілеклері болғанларыны юлсызлық білен газ кірмеуігіне тұтқарлап тұра деген фикірде олар.